Жұрттан жасыратынымыз жоқ. Алматы облысын тымақ ауылындағы фармацевтикалық кәсіпорын денсаулықтарын алаңдап шулыған тұрғындарға үн қатты. Өндіріс ошағының өкілдері халықтың күйін сейілту үшін барлығына дайын біз деп отыр. Олар цехтан сыртқа шығатын сұйықтық у емес дегенді алға тартуда. Айта кетейік, осыған дейін ауыл жұрты мектептің дәл іргесінде тұрған кәсіпорнын химикатқа толы сұйықтық далаға жайылып, ұл қыздарымыздың денсаулығына кері әсерін тигізеді деп базыналарын айтқан болатын. Ештен кеш жақсы. Ынтымақ ауылындағы фармацевтикалық кәсіпорын халықтың күдігін сейілту үшін бізді өндіріс ошағының жұмысымен таныстырды. Кәсіпорын қолғап, маска, бахила сынды медицинада бір рет қолданылатын бұйымдар дайындайды екен. Жұмысшылар тұрғындар секем алған бактериядан тазартатын стерилизатор цехынан шығатын сұйықтық денсаулыққа қауіп төндірмейтінін алға тартады. Шығарған заттарымызды утилизировать етіп, су қылып, мына утилизация еткенде неге барады, септикке. Септикті жұмасында екі раз ассенизатор келіп, кәдімгі алып кетеді. Апаратын жерге апарат бәрі. Ешқандай ол ауаға неге зияны жоқ. Осындай жасқа келдім, мен оны істеп отырмын, ешқандай мен зияны жоқ. Стерилизатор цехы мына Қазақстанда біреу екеу, ондай жоқ. Өте қымбат. Еске салсақ, тұрғындар мектептің дәл іргесінде тұрған кәсіпорынның кесірінен балаларымыз аурушаң болады деп шулаған. Ашынған халықты өндіріс аумағындағы ауаның қышқыл тартуы да алаңдатқан еді. Алайда фармацевтикалық компания басшылығы цех 13 жылдан бері барлық талапқа сай жұмыс істеп келеді деп жұртты сендіріп отыр. Кәсіпорын газ этиленоксид қолданады, бірақ оның 20% этиленоксид, 80% көмір қышқыл газы, яғни қауіп жоқ деген сөз. Қоймалардың барлығы талапқа сай. Кәсіпорын құзырлы органның тексерісінен толыққанды өткен. Кәсіпорын мемлекет қолдау білдірсе, дау болған стерилизатор цехын көшіруге де дайын. Дегенмен мұндай қадам бір жылдан аса уақытты талап етеді екен. Сондықтан тұрғындарға күтуден басқа амал жоқ. Сымбат Ғалымбекұлы, Қайрат Зиябеков, КТК, Алматы облысы.